Облыс орталығында кәсіпкерлік мақсаттар үшін жер телімдерін табыстау бойынша ашық аукцион болды. Бұл бастама республикада алғаш рет қолға алынып отыр. Ашықтық пен сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендетуге негізделген жаңа жоба туралы келесі бейне материалымызда. Серік Оспанов аукционға алғаш қатысушылардың бірі. Жеке кәсіпкер қала орталығынан жаңаша үлгідегі монша салуды жоспарлапты. Ағылшын тәсілімен өткен аукционда Сағынбаев көшесінен жер телімін иеленді. Енді жаңа кәсібін бастамақ ниетте. Сағынбаев көшесінен жер алғанмын, сол жақтағы халықтарға монша салуды көздеп отырмын. Өйткені жақын жерде, ол жерде монша деген құрылыс жоқ. Барлығы өте таза. Жақсы, ақиқат өтіп жатыр. Мынау кәсіпкерлер, Қызылорданың кәсіпкерлері атынан рахметімізді айтамыз. Қызылорда облысы ақылды басқару жобасы аясында пилоттық аймақ болып белгіленгенді. Сондықтан бұл жоба еліміз бойынша алғаш Сыр өңірінде қолға алынып отыр. Ашықтыққа негізделген аукционда облыс орталығынан 39 бос жер телімдері ұсынылды. Бастамаға көпшіліктің қызығушылығы зор. Бірінші мәрте ұйымдастырылғанына қарамастан 70-тен астам кәсіпкер қатысты. 39 жер телімін аукционға түсіріп жұмыс жасадық. Енді алдағы уақытта біздің жоспарымыз жылдың аяғына дейін 100-ге жеткізу. Аукционды ашық түрде өткіздік. Алдағы уақытта бұл аукционды онлайн режимде өткізуге жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ашық аукционды өткізудің басты ерекшелігі әкімшілік кедергілер мен сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендету. Айта кетейік, бұл бастама Нұр Отан партиясының ақпаратқа ашық қол жеткізуге бағытталған партиялық жобасы аясында мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша қолға алынып отыр. Нұр Отан партиясының саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында елбасымыз партия төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы азаматтарға жер телімін табыстау кезінде ашықтық, әділдік болуын тапсырған. Осыған орай қазір Нұр Отан партиясында жаңашыл ақпараттандырылған онлайн сервис орталықтары әрбір жерлерде құрылуда. Соның үшін атап өту керек, біздің облыста істеліп жатқан жұмыстарға ел басымыз үлкен оңды бағасын берді. Алдағы уақытта аукцион орталық базасында онлайн режимде тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Яғни енді кәсіпкерлік мақсатта жер телімдерін сатып алғысы келген азаматтар үйден шықпай ақ аукционға қатысуға мүмкіндік алып отыр. Оңайлатылған кәсіпкер онлайн порталын құрды. Ол порталда алдымен сол аукционға шығарылатын жерлердің тізімімен қатар аукцион арқылы алатын учаске қай жерде тұр, оның қасында не бар, инфрақұрылым бар ма, соны алдымен білу үшін ол кәсіпкер онлайн порталынан сол мәліметті ала алады. Яғни шығарылатын жер телімдерінің қай жерде орналасқан. Егер де қызығушылық танып жатса, сол порталға тіркеледі. Тіркеліп өтінімін тастайды. Міндетті түрде электронды цифрлық қолтаңбасы қажет. Аталмыш жоба әкімшілік кедергілерді азайтумен қатар жер қатынастары саласындағы барлық қызметтерді цифрлық форматта ұсынуға мүмкіндік бермек. Елдес Әбділда, Иса Шәріп, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы.